Ассаляму алейкум, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай ерекше дәмді болып шығатын красный бархат трайфлын жасайтын боламын. Каналыма міндетті түрде тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар, жаңа видеоларымды жіберіп алмайтын боласыздар. Қажетті заттарымыздың барлығын осы видеоның астына, яғни описанияға толық жазып қоятын боламын. Сол жерден қарап жасай берулеріңізге болады. Ең бірінші ұнымызға қамыр қопсытқыш және де ас содамызды және де какаомызды салып, құрғақ заттарымыздың барлығын, яғни жақсылап араластырып алуымыз қажет болады. Келесі қантымызды және де бөлме температурасындағы сары майымызды жақсылап миксерлеп алуымыз қажет болады. Одан кейін 2 жұмыртқамызды жарып, барлығын қантымыз толықтай ерігенше жақсылап араластыратын боламыз. Келесі айранымызға, яғни красителімізді қосып, осындай қызыл түс болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Одан кейін сұйық майымызды құйып, жақсылап венчикпен араластыруымыз қажет. Құрғақ заттарымызды біртіндеп салып, осылай венчиктің көмегімен, яғни барлығын бірден сала салмаймыз, шетінен салып, жақсылап араластырып алуымыз қажет болады. Одан кейін осылай красителімізді құйып, миксердің көмегімен тағы да толықтай бірдей болып араласқанша жақсылап араластыратын боламыз. Міне біздің осындай қанық түс болып шығады. Енді бөлек формамызға барлығын салып аламыз, яғни тегістеп салып шығуымыз қажет болады. Духовкамызға, яғни 150 градуста 30-35 минут көлемінде, яғни толықтай піскенше пісіретін боламыз. Келесі қамырымыз дайын болғанша кремін жасауға кірісетін боламыз. Ең алдымен салқын сливкиімізді осылай 1-2 минут көлемінде араластырып аламыз. Одан кейін творожный сырымызды салып, сахарная пудрамызды саламыздағы барлығын, яғни қою масса болғанша миксерлеуіміз қажет болады. Міне біздің креміміз осындай қоюлықта болып шығуы қажет. Яғни осындай арнайы мешочыққа насадкамызды салып, осылай барлық кремімізді ішіне салып алатын боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді суығаны күтетін боламыз. Суып болғаннан кейін осылай қолымызбен ұсақтап барлығын үгітетін боламыз. Одан кейін осындай арнайы ыдыстарымызға барлығын тегістеп бірдей қылып салып шығуымыз қажет болады. Одан кейін осылай кремін барлық жеріне салып шығатын боламыз. Келесі екінші қабат қамырымызды тағы да салып шығатын боламыз. Ең соңында осылай бетіне әдемілеп, яғни кремін жасап шығуымыз қажет болады. Яғни өз қалауларыңыз бойынша кремін бетіне жасай алуларыңызға болады. Міне біздің красный бархат трайфлымыз дайын болды. Өте дәмді, қонақ келген кезде ерекше столыңызға әсемдік беріп тұратыны сөзсіз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге, отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Менің каналыма міндетті түрде тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.